Жер-жерде ұлы ақынның есімі ұлықталып жатыр. Абай атындағы саябақта Абай әлемі қалалық байқауы өтті. Ерекше форматта ұйымдастырылған сайыста қатысушылар ұлы тұлғаның шығармаларын оқып, әлеуметтік желіде бөлісті. Іріктеліп шыққандар өзара бақ сынады, сюжет көрейік. Тағылымы мол шара алдымен Абай ескерткішіне гүл шоқтарын қоюдан басталды. Әрмен қарай байқауға ұласып, іріктелген 30 адам ақынның туындыларын оқып жарысты. Жалпы байқаудың шарты жаңағы Инстаграм желісіне Абай кітапханасынан белгілеп, сонда салу керек, қаралым көбею керек, пікірге қараймыз. Жаңағы шығарманы оқу шеберлігіне қараймыз деген сияқты жан жақты қарап, бүгін 324 адам қатысса байқауға, соның 30-ын іріктеп алдық. Ілкімді шараның қазақ әдебиеті мен руханиятында алар орын ерекше. Ұлы тұлғаның шығармашылығы мен еңбектерін дәріптеу біздің абыройлы міндетіміз. Шырайлы Шымқалаға арайлы Ақжайықтан қыдырып келген Олжас Нұрланұлы осылай деді. Орал қаласына келгендегі мақсатымыз мына жерде енді еңбек демалысында қыдырып келдік. Осындай Абай атындағы саябақта осынау керемет фестивальға тап болып жатырмыз. Абай атамыз қазақтың бас ақыны деп елдің өзі таңдаған ақындардың бірі ғой. Өзінің абыройын, өзінің бағасын қазіргі таңдағы халықтан алып жатыр. Ұлы кемеңгер Абай Құнанбайұлының шығармаларын оқып жарысқандарға ұйымдастырушылар арнайы сыйлықтарын табыстады. Әйте кетейік, жыл сайын 10-шы тамызда Абай ескерткіштеріне гүл шоқтары қойылады. Оқу орындарында тағылымды шаралар ұйымдастырылып, әрі сауда орталықтарында ақынның өлеңдері мен қара сөздерінің аудионұсқасы жарияланады. Ернұр Бөбеев, Нұрберік Тұрғын, Ербол Махашев, жаңалықтар.